сәлеметсіз бе көрермен. Жетсу арнасының тікелей эфирінде отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгінгі тақырыбымыз азаматтық неке деп аталады. Егер айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал Талдықорған қаласының коды 877-82 екенін естеріңізге саламыз. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Талдықорған заң колледжінің оқытушысы Ләззат Алдабергенқызы және өзіміздің әріптесіміз Жетсу телеарнасының дыбыс режиссері Жазира Сапаржанқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы, қазіргі кезде заң жүзінде мүлде қарастырылмаған азаматтық некені халық арасында еркін махаббат немесе іс жүзіндегі неке деп атап жүр. Жалпы, Ләззат ханым, айтыңызшы, азаматтық неке дегеніміз не? Көбісі қазір азаматтық некені түсіне алмай жүрген сияқты. Осы дөп түсетіндей азаматтық некенің бір өзінің жеке бір анықтамасы жоқ. Ережесі жоқ. Мен азаматтық некеден бұрын, ең бірінші неке дегеніміз не? Неке дегеніміз еркек пен әйелдің еріктілігі, ерікті одағы. Яғни олардың отау құрудағы, жаңа өздерінің алдындағы міндеттерімен, құқықтарымен семья құру, сол отбасындағы олардың жауапкершілігі. Ал енді азаматтық неке деген бір қатып қалған оның қағидасы да жоқ. Бірақ азаматтық неке дегенді қазір енді біз шетелден алдық па, көбінесе біз жауапты тез табамыз, шетелден келген, шетел еліктейді деген сияқты. Бұл азаматтық неке мемлекеттік тіркеуде болмаған, яғни заңды некеде жоқ неке. Ол да жаңағы ерікті одақ, ерлі зайыптылардың ерікті одағы, бірақ та заңды түрде тіркелмеген, бірақ та заң бойынша. Азаматтық неке деген неке және отбасы кодексінде қарастырылмаған, тек қана қарастырылған неке шарты деген бап бар. Жалпы осы азаматтық дегенге жалпы неке дегенді қосуымыздың өзі бір дұрыс емес дүние сияқты, иә? Енді ол таяқтың екі ұшы бар дейді ғой. Былай тартсаң өгізіл, былай тартсаң арбасынадың керегелетін сияқты мына жерде. Ерлі зайыптылар одақ құрғаннан кейін, ол мемлекеттік тіркеуден өткеннен кейін, жаңа некені құрғаннан кейін, екеуінің алдындағы жауапкершілігі мол болу керек. Яғни оның алдында отбасылық құндылықтар барлығы тұру керек. Ал енді азаматтық неке деген қазіргі кезде енді кең таралып кетті деп айтуға да болады. Енді естуімізше. Бұл жерде жаңағы екеуінің әйел мен еркектің отбасын құрудағы, отбасындағы құқықтық міндеттемелерді өздерінің міндеттерінен сол отбасындағы құқықтар мен міндеттемелерден жауапкершіліктен қашу ма деп ойлайсыз. Рахмет, Ләззат ханым. Енді Жазира ханым, айтыңызшы, жалпы сіздің ойыңызша азаматтық неке дегеніміз не және бұл дұрыс па жалпы азаматтық некеге тұру? Азаматтық неке негізі дұрыс. Қазіргі заманның жағдайына қарағанда ол дұрыс. Себебін айта кетсеңіз. Себебі ол, мысалы, қазіргі заман амалсыздан сондайға әкеп тіреді біздің жастарымызды, біздің қоғамды. Өйткені семьяның, отбасының институты бұзылған, түптамырынан бұзылды деп есептеуге де болады. Бірақ ең құрмағанда осындай азаматты отбасында осындай тұрса, оған да шүкір дейсің, ерлі зайыптылар. Сіздің ойыңызша сүр бойдақтар мен жаңағы кәрі қыздар көбеймей, иә, азаматтық некеде тұра берсе болады деп отырсыз ғой, иә? Иә, азаматтық некеде тұрғанда ол да дұрыс. Себебі мен ойлаймын, әлгі жауапкершілік дейді, тағы бір амалдарын айтады. Қандай заңды жауапкершілік еркекте болады әйелдің алдында? Әйелдің мысалы қандай жауапкершілігі еркек алдында заңда қандай нақты? Онда заң бұзушылық шығады ғой, егер де заң жауапкершілік заңды болса. Былай да былай заң бұзушылық болса. Жазира ханым, сонда жалпы айтыңызшы, неке қағазында тұрған сонда жауапкершілік жоқ деп ойлайсыз ба? Сол бір қағазға ғана кеп тіреледі негізі. Ең бастысы ол ерлі зайыптың бір-біріне қарым қатынасы, бір-бірлерімен тіл табысу. Демек, сіздің ойыңызша қағазда, бір жапырақ қағазда тұрған ештеңке жоқ, иә? Иә. Ләззат ханым,
жалпы бір қағазда тұрған, мысалы, екі жас отбасын құратын кезде, мысалы, тек қана біздің мемлекетіміздің алдында жаңағы міндет есептеледі, ерлі зайыпты деп. Ал, мысалы, азаматтық некеде тұра берсе, онда тұрған не бар, мысалы? Мынандай мен тәжірибеде көрдім. Осы мына айналайын бізде балалар үй бар ғой. Сол жерде балалар сондай нәрсемен мен оқытушы болғаннан кейін көп кездесулер болады. Көптеген кеңестер сұрайды, заңи кеңестер сұраған кезде мен сонда соларға қатысқан едім. Азаматтық некеде тұрған ата-аналары. Содан әкесі қайтыс болып, бала ешқандай дүниесіне мұрагер бола алмаған. Бала әкесінің пенсиясын да ала алмаған, өзіне керек жаңағы пособие дейді ғой да, сол көмекті де ала алмаған. Яғни оның барлығы әрине заң жүзінде оны ДНК дейді, барлық көптеген тексерулер арқылы оған материалдық жағдай тағы да керек, тағы да материалдық шығынға ұшырайды. Сонымен қолды сілтейді бізде. Қошанда барам ба, мында барам ба, оның барлық ақша дейді да, сол маған мұрасы да керек жоқ, пенсиясы да керек жоқ, әтеуір өзім өмір сүрем дейді. Ал енді сол ертеңгі күні сол азаматтық некеде тұрған кісілердің ерлі зайыптылардың балалары, олар да болашақта сөйтіп, ары қарай осын дамыт кетпей ме азаматтық некені? Сыйласымдық қайда, біздің құндылығымыз қайда, ұлттық құндылығымыз қайда кетеді? Отбасылық құндылығымыз қайда кетеді? Содан сыйласымдық қайда кетеді? Жауапкершілік, жауапкершілік дейміз. Ал біздің ата дәстүрімізден келеге жатқан жаңағы отбасы құндылығымыз бар емес пе? Ұлттық құндылығымыз бар емес пе? Үлкенді сыйлау. Ал қазір бірдеме болса, біз азаматтық некедеміз дейді да, екі жаққа оп-оңай кете салады. Кете салу да оңай, ажырасу да оңай. Екі ортада бала болған күннің өзінде де ол бала жаңағы жауапкершілік деген сол ортадағы бала. Жауапкершілік деген үлкендерді сыйлау. Ал сол кезде біздің жаңа қайтадан қайталап айтып кетем, құндылығымызда, отбасылық біздің сыйластығымызда ақырын ыдырай береді. Осы жалғасын таба берсе. Әрине айтуға оңай. Бір жыл таныса, екі жыл танығаннан кейін некеге тұрсақ деген сияқты. Оның арасында тағы да бір қызды ұнатып қалатын шығар. Ал жарайды, мынаумен кете береді да, азаматтық неке деген заң жоқ. Азаматтық неке деген бізде құжат жоқ. Тек қана азаматтық неке деп, біз азаматтық некеде тұрып жатырмыз дейді. Ал ол не дейді, заңды білу еркін жүру дейді. Егер ол заңи тіркелсе, заңды түрде оның әйелі болып табылса, заңды түрде ол күйеуі болып табылса, бір-бірінің ерлі зайыптылардың бір-бірінің алдындағы жауапкершілігі туындайды деп ойлаймын. Ары қарай соны көрген балада ұядан не көрсең, шыққанда соны білесің деп айтамыз. Жалпы Ләззат ханым, айтыңызшы, заңды түрде жаңағы некелесті дейік, иә? Мысалы, ол қағаздың қаншалықты маңызы бар? Азаматтық некеде де тұрып ақ, бір-біріне деген құрметін, бір-біріне деген сыйластығын көрсете алады ғой, мысалы, екі жас. Мысалы, сол сонда барлығы сайып келген кезде сол қағазға ғана келіп тіреле ме? Не болмаса екі жас былай ойлай ма? Біз болды жаңағы заңды некеде тұрдық, біз енді ажыраса алмаймыз деген сияқты ма? Жазира ханым, сіз қалай ойлайсыз? Енді мына заңды некеге тұрғаннан кейін әрине олар жауапкершілікті алды дейік. Енді азаматтық некеде де жауапкершілікпен қосылады. Ол бет алды, қосыла салды, кете салды деген өз, ол бір-бірлеріне жандар байланып қалады. Сонан кейін олар қағазға да мұқтаж емес, басқа біреудің пікіріне де мұқтаж емес, сөйтіп тұра береді. Одан кейін екеуі, мысалы, бір қызығушылықтары бірге бірдей шығар. Мүмкін көзқарастары соның бәрі кептіріледі. Ал енді жарайды, некеде бала болып қалды. Я болмаса қағаз жағынан, не жағынан, құқық жағынан қорғай алмайды. Әрине қазір ДНК бар, шығын болса да ДНК жағынан дәлелдеуге болады. Ол ондай жағдайда. Енді ешкімнің басына бермесін дейді ғой. Біріншіден, екіншіден, мысалы енді заңды некеде тұрса да ажырасып жатады ғой. Дұрыс айтасыз, Жазира ханым. Тіл табыспай қалады. Көбінесе ажырасу солда ма деп ойлаймын. Одан қарағанда азаматтық некеде тұрып бір бірін түсінбей жатса, екі жаққа оп-оңай кете салған дұрыс деп отырсыз ғой, иә? Кетпеуі де мүмкін. Заңды түрде кетіп қалуы мүмкін. Енді Ләззат ханым, айтыңызшы, жалпы осы заңды неке деген бізге не үшін керек? Мысалы, кейін қандай да бір ажырасқан кезде дүние мүлікті бөлу емес пе?
тура соны дөптеп, мүлікті бөлу деген жағдай болатын болса, сонда оймен үйленетін болса, ойға жүргенде ол міндетті түрде болып та қалуы мүмкін, енді болады деп айтпай-ақ қояйық. Бірақ дегенмен де, қазір заңнан бұрын, біз қазір шариғат бойынша, жаңа некесін қидырып жатады. Шариғат бойынша некесін қидырып жатады. Сол мүмкін ба, сол керек па, керек емес па дейді. Не болмаса, жаңағы некеге, енді естуімізше, некеге тұрып, шариғат бойынша некесін қидырып, онан кейін талақ-талақ деп сөз айтып, ажырасып жатыр дейді. Сол азаматтық некемен бірдей ме деп қалам кейде сол ойын. Бірақ қазіргі кезде, егер де азаматтық некеде тұрып жатқандар жаңағы алла алдында өздерінің некелерін қидырып, қысы келсе, оларға міндетті түрде заңды куәлік сұрайды. Некеде отырған болса ғана, оларды Алланың алдында некесін қияды. Ал егер де жаңағы заңды... Кейіннен шықты, осы соңғы 10 жылда шықты. Оғанға дейін мешітте бет алды неке қия беретін. Ондай, қалай айтсам, жауапкершіліксіздік дейсіздер ғой, ондай көбейіп кетті. Енді әрине ол діни ағымның терісі ағымы. Рахмет, Жазира апай. Қымбатты көрермен, дәл қазір біздің редакторларымыз дайындаған бейне сюжетке кезек берейікші, одан кейін сұхбатымызды жалғастырамыз. Жыл өткен сайын азаматтық неке деген ұғым елімізде кеңінен тарауда. Некенің бұл түрін бірі дұрыс десе, бірі қолдамайтынын ашық білдіріп жатады. Азаматтық неке адамдардың бір-бірін дұрыс тануына мүмкіндік береді. Жалпы, ондай некеде адамдар бір-біріне төзімділікпен қарауды үйренеді дейді мамандар. Расымен, азаматтық неке жаңа ойлап табылған нәрсе емес қой. Ол батыс елдерінде сынақтан өткен екен. Азаматтық некеде отырған адамдар үй болып, бірге тұрып кете алатындығына көзі жеткен соң ғана балалы болады. Сәйкесінше, дәстүрлі некемен салыстырғанда азаматтық неке саны артса, жетімдер саны азаюы мүмкін деп есептейді мамандар. Тойшыл қазақ халқы үшін де біраз шығынның алдын алар меді. Несиеге той жасап, соңында жастар кішігірім түсініспеушілікке шыдамай, ажырасып жатқан отбасыларды көзіміз көріп жүр. Ойлап қарасақ, барлығы бос сәуре, зая кеткен қаражат. Қорыта келе, азаматтық некенің шығыны да, жоғалтары да аз екенін түсінеміз. Ардақты ағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Сұралғының бүгінгі тақырыбы азаматтық неке деп аталады. Хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 872-82. Енді қараңыздаршы, сюжеттен көріп жатырмыз. Жалпы тастанды балалар, жаңағы жетімдер азаяр меді, мүмкін осы азаматтық неке жаңағы рұқсат берілсе деп жатырды. Жалпы, расымен ғой, мысалы, екі жас бірін-бірі жақсы танып, жақсы біліп, бір-бірінің мінезіне үйренісіп дегенде, осының барлығынан өткеннен кейін олар отбасын құрып жатады. Мүмкін дұрыс па деп ойлап қаласын? Сіз бұған келісесіз бе жалпы? Енді әрине қазіргі заманда сондай жағдай болып тұр. Сондықтан ерік беру керек. Ерік беру керек. Жағдай дейтінде қандай жағдай? Айтады ғой, заман өзгірген жоқ, заман сол заман, адам өзгірді. Еліктегіш қалқпыз деп айтамыз, тағы да осы жерде өзімізді төмен түсіргіміз келмейді, жоқ біз ондай емес біз деп. Бірақ сол азаматтық некеде тұрғанды мен жаңа тағы да қайталап кетем, ата ене алдындағы, туған туыс алдындағы отбасы болғаннан кейін ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды. Отбасында бір келеңсіз жағдай туған кезде бұрылып алатта кетіп қалу мүмкін. Әрбірден кейін мен азаматтық некедемін деп. Міне жауап кеш, ары қарай, не дейді, ары қарай көбеймесе азаймайды. Жаңа силасымдық бұ жерде. Не болмасы сол үйге келін болып түсті де, келін болып түсті жаңағында шашуын шашты, барлығын жасады тек азаматтық. И азаматтық некедегі ғой ол. Сонда көз қараста болу мүмкін үлкендерде. Келінді өзіне қанатының астына алмауы да мүмкін ене. Атада айты мүмкін, ол азаматтығы некеде тұрып жатыр.
гражданский некеде екеуісі ешқандай екеуісінің алдында ешқандай жауапкершілік жоқ деген сияқты. Енді Ләззат ханым, айтыңызшы, қазіргі кезде шығынға батып, кредит алып, жаңағыдай дүркіретіп той жасап атқан адамдар қаншама, иә? Осы шығын шығармай мүмкін жаңағы азаматтық некеде тұрып көрсе, одан кейін жаңағы бір-біріне мінездері жараспай жатса, екі жаққа кете салса, бұл деген несі жаман? Ыңғайлы ма? Шығын шығармайды. Мысалы, қаншама дүркіретіп той жасап, ажырасып жатқандар бар ғой қазір. Енді осындай болады екен деп, біз заманымызды солай қарай өзгертуіміз керек па сонда? Шығын шықпай-ақ қойсын деп, соны отан отбасынан басталады дейді, баланы бастан дейді. Үйдегі тәрбие қандай да жаңағы білім емес, бірінші тәрбие берілу керек. Яғни, ана ағылшындардың мақалы бар екен, балалар тәрбиелеме, алдымен өзіңді тәрбиеле. Бала бәрібір сенің жасағаның жасайды деп. Яғни, сол тәрбиені үйден алатын болса, ұяда не көрсе ұшқанда соны білетін. Иә, енді ата-ана бала үшін айна ғой, иә? Дұрыс айтып отырсыз, Ләззат ханым. Жазира апай, сіздің ойыңызша қалай? Иә, менің ойым мысалы, бәрін біз дұрыс айтатын халықпыз, біз негізі жалпы қазақ. Ой, былай дұрыс, былай болу керек, былай киіну керек, былай жүру керек, былай иіліп сәлем беру керек деген ондай жағынан біз бес деген бағаға халықпыз айтқанға. А бірақ шындыққа келгенде теріс нәрсе болып жатады. Шынымен де мына дүркіреткен 500 адамға, 300 адамға той жасайды. Миллиондап қарыз деген ол өте жаман. Әрине, содан басталады мына некенің тұрақсыздығы. Экономический дейді ғой, жағдай. Ол кредитті 6-7 жылдап төлеу керек. Төлегенде сол келінің мойнын артып қояды ғой. Енелер бар, келіндерін көп жыл тұрса да, қасына жолатпайтындар енелер бар. Бір бөтен түсіндіріп, оны келін деп жақтыртпай. Оны неше жыл, мысалы, келінге бір анандай бір ауыр сынақтан өтеді біздің қазақтың келіндері. Сондықтан бір бостандық, я болмаса өзінің ол тұлға келін, тұлғалық бір, әрине ол құқығы да бұзылады. Не бір әлгі унижение дейді ғой қазақша, ондайдан да өтіп атады, ондай көзім жеткен, көрген мен. Сондықтан мен ойлаймын, сондайдан қорғаннан кейін ба, мүмкін сол қазақтың қыздары азаматтық некеге де риза болатын ба деп ойлаймын. Себебі қазір шынымен де ер балалар аз, қыз балалар көп. Күйеуге шықпай қалатынның да себебі сода. Ал енді олар бір-бірін азаматтық некеде тұрып, бір-бірін жақсы танып, бір-бірін қарым-қатынастары нақты мықты болса, ол несі айырмашылық, ол заңды не. Демек, сіздің ойыңызша жаңағыдай осындай әртүрлі қиындықтардан, ауыртпалықтардан жаңағы нетпей құтқарудың бір жолы осы азаматтық неке деп отырсыз ғой, иә? Рахмет, Жазира апай, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алайықшы, саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз, көрермен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Мен мына некеге қарсыман да, адамның өмірі ойыншық емес қой. Қазір гражданский қалай айтады бұл? Азаматтық неке. Азаматтық неке деген ол болмайды. Неке ме ол семья, ол бала шаға бағу керек. Ол екі адам қыз бен бала өзінің құқын біліп жасау керек. Ол азаматтық неке деген ол болмайды деп ойлаймын. Көрермен, бірақ қазіргі таңда жаңағы заңды түрде некелесіп, отбасын құрып, бір-екі айдан кейін ажырасып кеткен отбасылар да бар. Бұның қасында жаңағы азаматтық некеде тұрып, бір жыл, екі жыл бір-бірін танып алса, несі жаман? Жоқ, ондай тат болмайды. Екі жақты атамасы осы неке болды ма, екі жақ жәрдем беру керек. Қыз бала қателесті ме, ұл бала қателесті ме, екі жақтан, финанс жақтан ба, моральный жақтан ба, екі жақтан екі атана бірде біреуін қызым деп, біреуін балам деп дұрыс қабылдап, қате жеріне сенікі қате демей-ақ, сол жерін кешіріп жіберуге болады ғой. Адамның ондай болған. Дұрыс па? Деп ойлаймын. Қай жақтан хабарласып отырсыз, көремен, есіміңіз кім? Шырын. Рахмет хабарласқаныңызға. Ардақ ағайын, бүгін азаматтық неке деген тақырыпты әңгіме өріп өтіп отырмыз. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Енді Ләззат ханым, айтыңызшы, жалпы азаматтық неке деген кімге тиімді? Ер азаматқа ма, жоқ әйел адамға ма? Көбінесе жаңағы көріп жүрміз, е? Көріп жүрміз, естіп жүрміз, е? Жалпы азаматтық некеге тұрайық дейтіндер, мысалы, көпшілік бөлігі ер азаматтар екен. Көпшілігі ер азамат болатын, сонда ер азаматқа тиімді болып тұр ғой.
онда жауапкершіліктен қашып тұр. Міне, сіз сұрағыңызға бірден өзіңіз сұрақ бере отырып, сұраққа жауап дайын болып тұр. Мен қазіргі кезде айтар едім, енді бұл жерде қазір айтсам, сұрақтар болар, но сұраққа жауап беруге дайынмын. Бірақ та біз сол ер азаматтарымыз соңғы кезде жауапкершіліктен көптеген қашып жүр. Енді қандай жауапкершіліктен қашып жүр? Ол ер азамат болғаннан кейін ол табыскер болу керек, ол асыраушы болу керек, ол әке болу керек, ол тәрбиелеу керек баланы, бала дүниеге келгенде. Қазір сонда орын ауысып кетті демексіз бе? Орын ауысып кетті, сол орынды ауыстырып жібердік па деп те ойлаймын. Сол ер азаматты, сол ер баланы дүниеге алып келетінде біз, оны асырайтында біз, тәрбиелейтінде біз. Сонан кейін қанатымыздың астына алып, жарайды сен жата тұр, сен істемей ақ қой, ол жаңа әкесі жұмсайын, сол жаңа ғана сабақтан келді. Не болмаса жаңа ғана ол жұмыстан келді, тамағын ішіп алсын да, ортасына түсіп, бәйек болатын тағы өзіміз. Мен мына ақпарат құралдарын, мына интернет желісінен көп көрем, ер баланы қаталдықта да тәрбиелеу керек, және еңбекке тәрбиелеу керек. Еңбектен өлген ешкім жоқ деп мен енем марқұм айтатын. Мына Қыдырәлі Болманды мен қазір осы телевидение арқылы, бұл жарнама емес, айтар едім. Осы жаз бойы өзі бақша егіп, сол балаларын кішкентай ғана 4-5 жастағы баласынан бастап бақша егуді үйретіп, сол бақша суаруды үйретіп, сол бақшаны жинауды үйретіп, сондай жаңа балаларын еңбекке баулып жатыр. Ол ертеңгі күні кімді тәрбиелеп отыр? Ер азаматты тәрбиелеп отыр. Дұрыс қой, енді Ләззат ханым, мен де жалпы қазіргі кезде балаларын тастап кететін жаңағы аналар да бар, иә? Мысалы, осы жауапкершілік тек қана ер азаматтың мойнында болу керек па, жоқ әлде екі жақты болу керек па? Екі жақты бірдей болу керек. Тек қана біз ер азаматқа жауапкершіліктің бәрін артып қоюымыз. Жоқ, жаңа ер азаматқа біз мысалы мойнын артық дейміз. Біздің қазір ер азаматтар, қазір ер азаматымыз, ол мына заңды некеде өскен балалар ғой. Мына 90 жылдан бері міне ажырасу көбейді, иә? Енді сол кезден бастап мына қазір көбінесе ер азамат, біздің қатарластарымыз көбіс ажырасып, бірнеше рет ажырасып, бірнеше рет семья құрғандар бар. Заңды некеде тұрады біздің қатарластарымыз. Сол ер азаматтар заңды некеде тұрған еркектер ғой. Оларда неғып жауапкершілік жоқ. Оларда неғып сондай, біз неғып сондайға ұшырадық. Себебі отбасынан дұрыс тәрбие алмады ма, әлде қоғам кінәлі ма? Тәрбие. Сондықтан мен ойлаймын, азаматтық некеде тұрып, сонан кейін ыстығына да суығынан да өту керек. Ары қарай енді көреді өздері. Дұрыс, ал өтті дейік жаңағы. Мен айтып кеттім ғой, айналайында осындай жағдаят болған деп балаларды. Жаңа әкесі қайтыс болып кеткен. Екеуісі тұрып, өмір сүріп, әні тіркелеміз, міне тіркелеміз деп жүрген кезде, жаңағы отағасы қайтыс болды да, содан бала ешқандай мұрагерде емес, ешқандай пенсияда жоқ, басқа да жаңағы көп өзіне керекті көмекті ала алмады бала ретінде. Одан кейін осы нотариустардан естігенімді айтайын, сонда мына көбінесе бизнесті көтеру, бизнесмендер дейді, бизнесті көтеру жағдайда, бизнесті жаңағы өздерінің мүліктері көп қой, сол жылжымайтын мүліктері көп, сол мүліктерді жаңағы сақтау жөнінде, немесе сол мүліктерді бөлмес үшін ба азаматтық некеге тұрады екен. Көрдіңіз бе, бұл жерде материалдық жағдайға келіп тіркеліп тіреліп тұр ғой. Ләззат ханым, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Иә, мен Алматы қаласынан сөйлеп отырмын. Тыңдап отырмыз. Өмір деген бұл әр уақытта мынау не, еш уақытта бір нәрсе бір жақтан болмайды, екі жақтан болады, екі жақтан. Сондықтан тағылым тәрбие деген мына ата анасы, екі жақтың ата анасы, соларға тәлім тәрбие беріп, өздерінің жанындағы бар дүниесін, олардың аяйтын дүние бізде бар ма? Сол дүниені соларға неғылып, соларды жаңағы бірімен бірі, жаңағы бірін бірі кешірімді болып неғылатын болса, біздің жастарымыз ажырасуы, басқа бала тастауы неғылған аз болар еді. Көрермен, өзіңіз азаматтық некеге қалай қарайсыз? Азаматтық некеге
бұл дүниеде азаматтық неке ол болу керек, тиіс. Не себепті? Бірін-бірі көру керек, кейбірде жаңа бүгін үйленіп тан ертең ажырасып кетеді, басқа ол әртүрлі жағдайлар болады. Көрермен, өзіңіздің балаларыңыз бар ма? Бар. Аха, оларды азаматтық некеде тұруға рұқсат берер ме едіңіз? Құдайдың берген 4 қыз, 1 бала, 22 немере, 3 жүгірім бар. Азаматтық неге тұруға рұқсат берем. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермен, дәл қазір бізде жарнама, жарнамадан кейін біз хабарымызды жалғастыратын боламыз. Үнді халқы ғажайып киносымен ғана емес, медицинасымен де таң қалдырады. Назарларыңызға Гималай тауынан жиналған 34 емдік шөппе минералдан жасалған Неопраш өнімін ұсынамыз. Бұл 5000 жылдық тарихы бар аюрведа ілімінің ең үздік туындысы. Үнді халқы оның рецептін 2000 жыл бойы сәтті пайдаланып келеді. Неопраш ағзаны сауықтырады және жасартады. Иммундық жүйе мен зат айналымын реттейді. Көңіл күй мен күш қуатты арттырады. Инфаркт пен инсульттің қаупін төмендетеді. Неопраш өніміне дәл қазір тапсырыс беріңіз. 8-727-224-2240. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. Өнім халал сертификатына ие. Қоңырау шалыңыз. 8-727-224-2240. Неопраш. Жастықтың құпиясын аш. Жолға жүгіріп шығуға, жолда ойнауға тыйым салынады. Елімізде жыл сайын жүздеген адам көлік астына түсіп, қаза табады. Соның ішінде балалар да бар. Жолда мұқият және сақ болыңыз. Жолда жүру ережелерін сақтаңыз. Бұл сіздің өміріңізді сақтайды. Қымбатты көрермен, біз тікелей эфирдеміз, хабарласыңыздар. Бүгінгі біздің тақырыбымыз азаматтық неке деп аталады. Біздің байланыс нөміріміз 40-17-57, ал қала коды 8-72-82. Енді қараңыздар, жалпы статистика бойынша қазіргі кезде әрбір үшінші отбасы ажырасады екен. Ал осы ажыраспаудың жаңағы ажырасудың жаңағы алдын алу үшін осы азаматтық неке дұрыс па деп ойлап қаласын бір жағынан. Ләзет қадым, осы тақтасы жоқ. Азаматтық некесіз жаңа көрермен айтып кетті, мен екеу бір-бірін білсін, танысын деген сияқты. Екеу достасып жүріп те, айтады ғой, дружит етіп жүріп ақта бір-бірін таниды ғой, бір-бірін біледі ғой. Бірақ сол жеткілікті болмай жатады кей жағдайларды. Енді жаңағы таяқтың екі ұшы тағдап жүрде. Таяқтың екі ұшы бар жүрде. Енді мынау жақсы, мынау жаман деп айт. Дәп қазір біздің Қазақстан деген мемлекетімізді сақтап қалу үшін біз азаматтық неке деген керек емес деп отырсыз ғой сонда. Керек емес. Тәртіп білген, заңды білген құл болмас дейді ғой. Біз заңға бағынуымыз керек. Рахмет, Ләззат ханым. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тыңдап алсақ, саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алло. Аха, саламатсыз ба. Қай жерден хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Звондап едім. Азаматтық неке деген терминді алып тастау керек. Неке ме ұлыма халық бірге семья құрып жасау керек, екі жаққа жәрдем беру керек деген неде терминді алып тастау керек. Егер азаматтық неке болса, осы уақыттың арасында қанша бала дүниеге келеді, жауапкершілік болмайды, оннан туылған бала қандай болады, қандай тәрбие болады. Азаматтық неке де жүрмін ғой деп. Соның үшін азаматтық неке деген терминді ұлыма алып тастау керек. 90 жылға шекен болмаған термин ғой бұл. Соны айтайын деп. Аха, жалпы қайдан келген термин көрермен білесіз бе? Ол мына қазір шет жақтан қосылып, жан жақтан келген адамдардың арасынан болып кеткен термин. Бұрын болмаған термин. Бізде енді советский право, государственное право деген өткен адамдар ғой. Мына 90 жылға шейін университет оқуларды оқығандар. Сол терминді алып тастаса деп ойлаймын. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға.
Ардақ тағайын, дәл қазір бір сюжет көріп алайықшы. Осы жалпы қай жақтан кеген, қай жылдары жаңағы осы азаматтық неке деген бізге енді осы туралы сюжет көріп алайық, одан кейін сұхбатымызды жалғастыратын боламыз. Қазіргі уақытта ақ некенің қадырын қашырып, жастардың арасында азаматтық неке деген ұғымның пайда болғаны өкінішті. Ол жеті атасын біліп өскен ұрпақ үшін мүлдем жат дүние. Біз азаматтық некедеміз дегендердің неке сөзін қолдануларына еш құқылары жоқ. Себебі олардың бірге өмір сүруі көп жағдайда ешбір нәтиже бермейді. Азаматтық неке мемлекеттік органның тіркеуінен өтуді қажет етпейді. Неке және отбасы туралы заңда бұл туралы ешқандай түсініктеме берілмеген. Сол себепті заң өкілдері әзірге мұны бейресми некелесу дегеннен әрі аспайды. Ал бұл ұғым қазаққа қайдан келген? 1950-60 жылдардан бастап ене бастаған оның тарихы әріде жатар. Ең алғаш ол 1580 жылы Нидерландияда пайда болыпты. Кейін Еуропаның бір қатар елдеріне еніп, 1917 жылы Ресейге келген. Соңғы деректер бойынша қазіргі жұптардың 20% азаматтық некеде. Жыл сайын дүниеге келген сәбилердің 22% азаматтық некеден. Әдетте азаматтық келісімдегі жастардың жолдары екіге бөлініп жатады. Себебін сұрасаң, мінезіміз сәйкес келмеді дейді. Ал ортада қалған баланың болашағы не болмақ? Алайда отбасылық жауапкершіліктен қашқан жұбайлар сәбиді қайтсын. Олар азаматтық некеде тұрғандықтан заң баланың әкесін әлеуметтік материалдық тұрғыдан міндеттей алмайды. Ұрпағына да отбасы туралы дәстүрлі құндылықтарды сіңірмейді. Бұдан үйленбей-ақ үй болғысы келетіндердің ажырасып кетпесіне кім кепіл? Ардақ тағайын, біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Саламатсыз ба, сіз тікелей эфирдесіз? Саламатсыз ба, көрермен, сіз тікелей эфирдесіз? Мынау, сіздер жаңа айтып отырсыздар ғой, анау мынау деп. Бұл негізі... Тыңдап отырмыз, көрермен, сөйлей беріңіз. Мынау жаңа, мынау бәріңізді айтып отырсыздар ғой. Бәрін кінәлі ғып, нағып түлкі мұна жастарғана кінәлі, или болмаса шалдарғана кінәлі болады. Қарсысыз ба азаматтық некеге? Азаматтық неке деген бұл болмайтын нәрсе. Бұл өмірлік тек қана заңды бірақ неке болу керек. Бұл азаматтық неке деген бар ғой, бұл бүгіл халықты құрдатын дүне өйткені бар ғой, азаматтық неке дегенде менің түсінігім бойынша. Тыңдап отырсыздар ма? Тыңдап отырмыз. Менің түсінігім бойынша бұл азаматтық неке деген бұл адамды мойынсынбай кететін дүние. Азаматтық неке деген болмау керек. Бізді қазақтарды құртып жатқан осы дүние. Түсінесіздер ме? Сондықтан да тек қана заңды неке болу керек. Ол қой екі әйел алсын, төрт әйел алсын, бірақ заңды болу керек. Өйткені біздің өмірімізде мынау әкен неке сұғып жатқандардың бәрі осы бір-екі күн тұрады мына азаматтық біз деп. Содан кейін барады кімнен болған білмей қалады. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Қымбатты көрермен, біздің бүгінгі тақырымыз азаматтық неке деп аталады. Хабарласыңыздар, сіздердің де ойларыңызды біз білейік. Біздің байланыс нөміріміз 4017-57, ал қала коды 872-82 екенін естеріңізге саламыз. Жалпы енді сюжетімізде айтып жатыр, иә? Жалпы азаматтық некеде тұрғандар мінезіміз сәйкес келмеді деп оп-оңай ажыраса салады, иә? Бұл жерде баланың жаңағы ойлап жатқан ешкім жоқ. Баланың психологиясын, балаға қалай әсер етеді, иә? Мысалы, азаматтық некеде тұрып балалы болды дейік, одан кейін бірден екеу айырылысып кетті. Ол бала, мысалы, тексіз қалама қалай болады осы жерде? Осыны айтып өтсеңіздер. Бұл азаматтық некеде тұрған кезде кейбір жағдайларда тегін береді екен. Тегін береді, тегін береді. Бірақ та ол тегін берген бір жағы, ал енді жаңа өзіңіз айтып кеткенде, ол баланың психологиясын әсер етеді ме? Тегімді бердім ғой, бұл енді мен кете беруіме болады. Балада тек бар ғой деген сияқты. Ал енді баланың болашағы ше, баланың тәрбиесі ше. Ал ертең сол азаматтық некеде тұрған азаматша,
Ертеңгі күні өзінің қартаятынын білмейді ма? Семья дегеніміз кішігірім мемлекет. Сол кішігірім мемлекеттен мен енді өзім конституциялық құқық пәнінен сабақ берген кезде балаларға түсіндіретінмін. Біздің Қазақстан мемлекетінің қалай құрылған. Семья деген кішігірім мемлекет. Яғни сендердің папаларың мен мамаларың қосылды. Содан сендер пайда болдыңдар. Осындай кішігірім мемлекеттер көбейіп-көбейіп келіп, міне біздің Қазақстан деген ұланғайыр байтақ еліміз бар. Мемлекетіміз құрылды деп. Біз азаматтық некемен жаңағы ажырасып жататын болса, жаңағы бір жерде алиментті өндіріп ала алмай жатыр, бір жерде мұрасын ала алмай жатыр, бір жерде жаңағы зейнет керекті пособиесін ала алмай жүр. Сонымен ол баланың болашақта ары қарай өмір қалай болмақ? Ол қалай жаңағы біз сонда кейбір жағда ойлаймын тағы да. Балаға әке өзінің тегін атын бере алады ғой. Рахмет, қазір жалғастыратын боламыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қосайықшы, сәлематсыз ба? Саламатсыз ба? Сәлематсыз ба? Қай жақтан хабарласып отырсыз? Есіміңіз кім? Алматы қаласынан Бақыт. Аха, тыңдап отырмыз. Иә. Алматы қаласынан атым Бақыт. Алматы қаласынан. Аха, тыңдап отырмыз. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Бұл азаматтық некенің вообще керегі де жоқ па деймін. Заңды неке неге болмас, азаматтық некеде адамдар көбінесе жауапкершіліктен қашады. Ал заңды некеде жаңағы тұрып, отбасын құрып, бір-екі айдан кейін ажырасып жатқандар да бар ғой аға. Жоқ, ол екені бар екен білемін. Заңды да жауапкершілік бар негізінде. Мүмкін осы ажыраспаудың бірден бір жолы азаматтық некеде бір-екі жыл тұрып көріп, мүмкін одан кейін отбасын құрса, сіздің ойыңызша қалай? Жоқ, азаматтық неке деген ол адамнан адамға бір-бірінен ара қатынаста тұрушы екен уақыты деп есептелінеді. Ал егер заңды болса, жауапкершілікке жатады. Ол бір әйел алсын, екі әйел алсын, ол жауапкершілікке жатады. Екінші әйел азаматтық некеге тұрғанның өзінде де бірінші әйелдің рұқсатымен алады. Келісесіз ғой? Вот. Бірінші әйелдің рұқсатымен азаматтық некеге тұрады. Аха, сонда жаңағы азаматтық неке дегенге сіз мүлде қарсысыз. Дұрыс айтам, қарсымын. Ол жауапкершіліктен қашатын нәрсе. Адамға азаматтық нәрсе жауапкершіліктен қашатын нәрсе. Аха, рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Біздің әлеуметтік желімізге мынандай жаңағы көрерменнің бір жазбасы бар екен. Оқып берсем. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Ерлан, жасым 34-те, бойдақпын. Еш жауапкершіліктен қашпаймын, азаматтық некеге болған дұрыс. 50% неке ажырасып кетеді, заңды некені айтып отыр. Сондықтан ажырасудан қорқамын, үйленуден қарағанда деп жазып жіберіпті. Жалпы енді қазіргі көп деген жастарымыз осы заңды некеден шынымен ақ қорқып жатады, иә? Мен мысалы бұл қызды әлі танымаймын мысалы, иә? Жаңағыдай бірінші азаматтық некеде тұрып көрейін, одан кейін мінезіміз жараспаса екі жаққа кете саламыз деп, иә? Жалпы осылай өздерін ойлап қалады да, ал баланың жағдайын ойламайды, иә? Жаңағы әңгімемізді жалғастырсақ, Жазира апай, баланың психологиясына қалай әсер етеді? Баланың психологиясына отбасы дұрыс болмаса да тиеді. Азаматтық неке болса да тиеді. Бірақ азаматтық некеде олар абайудны дейді ғой. Ерді біледі, әйелді біледі олар. Сондықтан әкесі жауапкершілік алса ана бала. Ол неге ондай болмасқа? Мысалы, қараңыздаршы, біз неге азаматтық неке деген кезде бірден шошимыз? Мысалы, азаматтық некеде бір-екі жыл тұрып, балалы болып, одан кейін заңды некеге жаңағы тұрып жатқандар қаншама отбасы бар, иә? Мысалы, неге біз шошуымыз керек азаматтық некеден? Мен де соны айтып тұрғаным сол ғой мен. Бір-бір екеуі де сынақтан өтіп, әлгі бояу сынып дейді ғой қазақта айтқанда. Иә, әрине ол біздің қазақтың менталитетімізге жат нәрсе, былай айтқанда. Түп тамырымыз енді, балаларымыз ондай өмір сүріп жатса қалай болады екен. Бірақ бұл факт қазіргі. Қазіргі уақытымыздың факты сондай болып тұр. Болып тұр, енді ары қарай жалғасы да бола ма дейсің. Сондықтан осы әлгі бір алтын несін табу керек қой. Көзін дейсің. Иә, алтын көзін табу керек қой. Осындай жағдайдың. Сондықтан бұны дұрыс түсініп қарап, содан мына болашақ ұрпаққа азаматтық неке деген бар екен деп оған көніп, сонан кейін болашақ соны қабылдауымыз керек пе? Иә, қабылдауымыз керек біз. Ол бара-бара мүмкін мықты, шынымен де мықты семья болып кетеді.
Оғызе ер азаматты пысып қалатын шығар санасы мына алған әйеліне жауапкершілік оған қорған болып. Одан самайын артат дейсіз ғой. Иә, соны ойлаймын. Ал енді қазіргі балалар үйленді дейік, заңды некеге тұрды дейік, олар әлі өмір сүруге дайын емес. Бір кемеде жүзуге дайын емес. Сондықтан әрине реніш пайда болады. Қыз жақтан мүмкін басқа қырсыр мінездерін көрсетіп атады мүмкін. Жалғыз еркекке ғана айта бермейді. О, бір-біріне енді өкініп қалады ғой енді. Сондықтан бара-бара мен ойлаймын, бұған дұрыс қарау керек. Шошмау керек дейсіз ғой ең бастысы. Шошмау керек. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алайық. Саламатсыз ба көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Көрермен, сіз тікелей эфирдесіз, сөйлей беріңіз. Аха, жақсы. Сәлеметсіздер ме, балалар? Саламатсыз ба, қай жақтан хабарласып отырсыз, өзіңізді таныстыра өтіңіз. Мен мына Талдырған өңірінен Бақтыбайұлы сіздердің тұрақты көрермін. Жақсы тыңдап отырмын. Менің түсінігім бойынша азаматтық неке деген мысалы үшін қыз бен ер азамат үйленіп үйленгенде некесіз тұрып жатады, содан кейін барып бала болғаннан кейін некеге отырады дейді. Меніңше бұл имандылық жолмен болса да өте қателік. Мен мүлдем оған келіспеймін. Егер иманды адам болса некеге ең бірінші иман жолымен отыру керек. Ерлі зайыпты болып, содан кейін барып әйел мен жаңағы азамат қосылуға болады. Әйтпесе ол ең күнә деп айтылады ғой. Негізі имандық жолдың өзінде. Сондықтан азаматтық некеге мен мүлдем келіспеймін. Қарсысыз ғой. Иә, қарсымын. Рахмет көрермен хабарласқаныңызға. Енді Ләззат ханым айтыңызшы, жалпы осы заңды неке, азаматтық неке деп айтып жатырмыз. Жалпы осы заңды некен алсақ, мысалы осы ер азаматтың ар намысын, жаңағы ер азаматтық жауапкершілігін, жалпы ер азаматқа тән қасиеттердің барлығын бір қағазға жаңағы теліп қойғанымыз емес пе? Ол азаматтық некеде болғанның өзінде де жаңағы жауапкершілік болу керек қой ер азаматта. Ол қандай деген мен ер азамат деген аты бар. Отбасының тірегі болу. Бір жаңағы қызбен тұрып жатыр ма азаматтық некеде, сол қыз мысалы қандай да бір кішкентай мінезіне бола жаңағы екі жаққа айырылысып кетпей, ол жаңағы сол сөзінде тұрып, жаңағы одан кейін заңды некеге тұрып жатса. Ал енді тура осы сұрағыңызға келсейін, ал дұрыс. Осылай болып кетсе, осылай ер азаматтар алдымен тұрса, мінезін білсе, басқа да жағдайларын екеуісі ыстық суыққа көнетіндей болса дегенде. Бірақ та екеуі мінезі жараспады, ажырасып кетті. Тағы да бір қызбен қосылады, тағы ажырасып кетеді мінезі. Ол қыздың мінезі мынадан да өткен екен де. Менің әпкем, Ташкендегі әпкемнен де өткен сорақы деген сияқты, мынадан да сорақы болып шығады. Сонымен сөйтіп-сөйтіп, сонда біздің қазақилығымыз қайда, біздің дәстүріміз қайда, біздің пәктігіміз қайда қыздарымыздың. Сонда қыздарымыз бір күйеуден екінші күйеуге ажырасып тие берген жақсы ма? Ұлдарымыздың бір әйелден екінші әйелді алып, анаумен мінезі сүйлескен жоқ, анаумен сыйласқан жоқ, анаумен сүйіскен жоқ деп, сонымен қоғам қайда кетеді? Қоғамды қайда жібереміз? Мәселе ода емес қой, мәселе ол анау қалай басылай жүруі ол. Бұл азаматтық некеге жатпайды? Ол семья емес, бұл айтқанда, азаматтық некеге жатпайды. Азаматтық неке деген олар заңды түрде некелерін дәлелдемеуі. Болды. Қалғаны бірақ тұра береді. Рахмет. Мен сондай көз қарастам. Біздің хабарымыздың аяқталуына да бірер минуттар қалды. Бір-екі ауыз сөзбен қорытындыласақ. Мархабат, қайсыңыз бастайсыздар? Енді менің көз қарасым, болашақ ұрпағымыз дұрыс болсын деп, мықты жауапкершілікті болсын деп өзім тілеймін. Қай некеде де болса да дейсіз ғой. Қай некеде де болса да негізі. Сондықтан мемлекетіміз мықты болсын, болашақ ұрпағымыз дұрыс болсын деп тілеймін. Ләззат хан. Махаббат деген алты әріптен тұратын, сөзбен ақ бір-бірімен ұнатқан қыз бен жігіт некеге тұрып жатады. Некелі болып жатады. Некелі әйелім, некелі ер азаматым деген сияқты. Сол ерлі зайыптылардың ортасында махаббат болса, сенім болса бір-біріне, жауапкершілікті болатын болса, сол жанұя деген үміттің оты жанатын сияқты.
Осы, біз бағанадан бері хабар барысында талқылап жатып, азаматтық неке, жаңағы заңды неке деп жатып, махаббатты жаңағы ұмытып кеткен сияқтымыз. Жалпы, иә, махаббат болса, жаңағы азаматтық некеде, заңды некеде жаңағы болса да, бәрібір екі жас сол бақытты отбасы болып қалады деген ойдамыз. Бүгін енді студиямызға келіп, осындай әдемі әңгіме, мазмұнды әңгіме айтқандарыңызға алғыс білдіреміз сіздерге. Ардақты ағайын, мен өздеріңізбен қоштасамын. Ертең сыралғының эфирінде тағы да жүздескенше.